Жексенбі күні біз Нұржанның куәлігін тыңдаған болатынбыз. Бүгін біз суға түсу рәсімінен өткенін көрдік. Нұржан келіп кетті, ертең келеді әрине. Барлықтарыңызды көргеніме қуаныштымын. Қасыңыздағы көршіге айтып қойсаңыздар, мен сізді көргеніме қуаныштымын деп. Және қасыңызда отырған кісіге ұялы телефонды өшіруді сұрасаңыздар. Басқа біреулер мазалап жатпас үшін телефонды өшіріп қойсақ. Бүгін біз өткен аптада ескерткеніміздей нағыз ер адамдар туралы айтамыз. Нағыз ер адамдар туралы. Бұл өте маңызды тақырыптың бірі. Ең бірінші мынандай ой қозғасақ. Осында ер адамдар бар ма екен? Иә, көріп тұрмын, барлықтарыңызды көріп тұрмын, жақсы. Біздің мәдениетімізде нағыз ер адам деп айтқан уақытта қалай ойлайсыздар? Олар қандай белгілерін айта бастайды? Қалай айтады? Сөзіне берік деп айтасыздар, иә. Күшті, керемет, жігерлі, жауапкершілігі мол. Сіз осындай нағыз осындай ер адамдарды көрдіңіздер ма? Тәрбиелі. Мен сіздер басқаша жауап береді деп ойлаған едім. Жарайды, жақсы. Иә, бұған әрине әйел адамдар жауап беріп отыр. Нағыз ер адам дегенге өздері түсініп беріп отыр. Күшті, жігерлі, өзіне жауап беретін, күш жігері мол. Иә, тағы. Ешқашан мұңаймайтын, спорттық, денелі болу керек деп ойлайсыздар, иә? Қаражаты болады деп ойлайсыздар, тағы. Мүмкін жетістігі болатын шығар ер адамның, нағыз керек ер адамның. Тағы қандай ойларыңыз бар? Мақсаты болу керек. Былайша айтқан кезде, осы мәдениетте бір литр шөлмекті ішіп, ол өзі тұрақты аяғында нық тұрады деп айтуға айтады осы бүгінгі кездегі мәдениеттегі тұжырымдама бойынша. Біз осы бүгінгі кезде мәдениетімізде нағыз ер адамға белгілерін айтыңызшы десе, айтады, оның әйелі бар, тағы көңілдесі бар. Егер оның көңілдесі болмаса, ол қандай нағыз еркек? Осы деп айтады, осы бүгінгі кездегі адамдар, иә? Нағыз ер адамдар деп айтқан уақытта, біз осындай жағдайларды кездестіреміз. Және бүгінгі кезде біз кинофильмдер көреміз, шетелдің кинофильм болсын, яғни нағыз ер адамның бейнесін көруге болады. Біз осы мәдениетімізде нағыз ер адамдар туралы не айтады деп салыстыру үшін нағыз осы ойға түсінік беретін бізге. Бұл әрине киелі кітап. Осыған орай киелі кітап не айтып тұр? Ең бірінші ер адам бұл Құдайдың ұлы деп айтылған киелі кітапта. Жаратылыстың басталуында ең бірінші Құдай ер адамды топырақтан жаратады. Және де ол осы ер адамды жаратты. Құдай ер адамды топырақтан өзінің бейнесіне ұқсас етіп жаратты. Өйткені ол Құдайдың рухын бейнелейтін, оның мінезін көрсететін тұлға болды. Ең бірінші адам, ер адам көзін ашқан уақытта жан жағында топырақтан басқа тағы не көрді деп ойлайсыздар? Ең бірінші көзін ашқанда кімді көрді? Әрине, ол ең бірінші Құдайды көреді. Ол Құдайдың бейнесін көрді. Ол ең бірінші Құдайдың рухын жібергенін көрді. Яғни, Құдай өзінің лебін жіберді адамға. Яғни, ол ең бірінші Құдайдың киелі рухын көрді. Сол үшін Құдай жаратты. Ер адам әрқашан Құдайдың осы рухын қабылдағандықтан ол әрқашан осы Құдайға ұқсас болу керек еді. Жан-жағының бәрі топырақ, бірақ ол тек қана Құдайменен қарым-қатынасы бар еді. Ол Құдайменен жақсы қарым-қатынаста еді. Және бұл осындай жағдайда бұл қалу керек еді. Бұл мәңгілікке дейін мәңгілік осындай қарым-қатынаста болу керек еді. Бірақ өкінішке орай ер адам күнә жасап қойды, ол Құдайды тыңдаған жоқ, оның өмірі құрт
өзгерді, яғни оның өмірі тасталқан болды. Адам оның өмірін, адам күнә жасаған кезде ол өзі құлады, және де осы адамның бойындағы бүкіл ер адамның барлығы да күнә жасады бір адам үшін. Себебі біз барлық ер адамдар осы адамның тұқымында болды. Яғни ер адамдар осы Құдайдың бейнесінен құр алақан қалды. Егер біз басында Құдайдың бейнесінде болсақ, ұқсас болсақ, енді біз мүлдем Құдайға ұқсамадық. Яғни сенің бейнең мүлдем Құдайға ұқсамайды. Сенің жаның Құдайға ұқсамайды. Сенің ойың Құдайға ұқсамайды. Сенің өмірің Құдайға ұқсамайды. Өйткені біздің ой басымызда неше түрлі ойлар бар. Біз неше түрлі мақсаттар қоямыз Құдайға ұнамсыз. Және де біз соған жетуге тырысамыз, неше түрлі өкінішке орай осыған әртүрлі жолдармен жетеміз. Яғни ер адам ұмытып кетті. Оның өмірінің мазмұны, оның әкесі Құдай екен, ол ұмытып кетті. Яғни оның өмірі оның өмірі құрт өзгерді, яғни оның өміріне астан кестен келді. Оның өмірі жан дүниесінде үлкен сондай қара түнек басты. Ол Құдайды ұмытып, ол осы ішіндегі қара түнекті әр түрлі жолдармен толтыра бастады. Мысалы, ер адамдар ойлауы мүмкін, мен осы түнекті әр түрлі жаңағы әйел құмарлықтар арқылы осы әйелдермен толтырсам, мен осы түнекті толтырамын деп ойлайды. Егер мен немесе мен қаражат тапсам, түнекті толтырамын деп ойлады. Егер мен мүмкін жаңағы ерлік жасасам, со түнекті толтырамын деп ойлауы мүмкін. Егер менде 10 төсбелгім болса, мен осы түнекті толтырамын деп ойлайды. Жұмысы арқылы, немесе жаңағы арақ шарап арқылы осы түнекті толтырамын деп ойлайды. Ер адамдар әр түрлі әдіс тәсілдерді ойлайды осы жан дүниесіндегі қара түнекті толтыру үшін. Бірақ бұл тек қана уақытша ғана қуаныш алып келеді. 30 секунд, мүмкін 5 минут осыған жеткен уақытта, біраз уақыт өткеннен кейін ол барлығын, оның өмірі құлаған, оның өмірінің астан талқан екенін көреді. Яғни осы ішкі түнекті жарықпен, таза бұлақтың суымен толтыру қажет. Бірақ Құдайға шүкір, біздің өмірімізге Құдай келді. Оның есімі Иса. Ол өлді және тірілді. Не үшін? Ер адам менен осы Құдайдың өмірін Иса арқылы татуластыру үшін. Ол адамның осы тас жүрегін алып кетеді және жаңа жүрек береді. Бұл бірақ бұның барлығы тек қана Иса үшін. Иса арқылы келі рухпен татуластыра отырып, Құдаймен татуластыра отырып, осындай жетістікке жетуге болады. Яғни ер адам енді Құдайдың ұлы болды. Енді бұдан былай ер адам осы Құдайға бет бұрып, ол Құдайдың осы рахымын сезе алады. Осы бүгінгі кезде жастарға айтатын бір сондай ой келіп тұр. Мысалы, осы гаджеттерде сондай баспа бар. Бастапқы осы зауыт шығарған программаға қайтып келсеңіздер деген сияқты осындай баспа бар ұялы телефондарда, гаджеттерде. Сол сияқты бізде осы бастапқы кезеңге қайтадан келуіміз керек біз. Қай уақытта біз сындық, сол уақытқа біз қайтадан келуіміз керек. Яғни өміріміз жаңа өмірді бастауымыз керек. Осы өміріміз сынған дүниенің барлығын осы Құдаймен толтыру керек. Біздің өміріміздің мақсаты тек қана Құдай болу керек. Бірақ біздің өміріміз тек қана
өмірімізде біздің қаржымен қарым-қатынасы, біздің денсаулығымызбен, біздің жұмысымызбен барлығы ер адамның өмірінде барлығы астан талқан етті. Ал енді Исаға келгеннен кейін Иса барлығын, соның барлығын жарыққа шығарып жатыр. Бұл әрқашан әрине адамның өмір бойы бұл алатын уақыт, және де бұл осы арқылы Құдай бізді қайтадан қалыптастырып жатыр. Бұл біздің бұл Құдай менен бірге болу үшін оның патшалығында. Әрине, бұл туралы өте түсіну үшін бұл өте оңай нәрсе. Және де Иса бұл жаңа ер адам, жаңа адам. Ол адам. Әр ер адам осы уақыт өте келе бәрібір де Исаға ұқсайды. Міне осы біздің түпкі негізіміз болу керекпіз. Ал практикада бұл күнделікті қалай қандай қасиеттерге ие болу керек осы нағыз ер адамда? Біз әрқарай Титтің бірінші тарау 6-шы аяттан 9-шы аятқа дейін оқимыз. Ал енді бастайық. Титке арналған хат, 1-ші тарау, 6-ші аят. Жетекші ешбір кінәратсыз, әйеліне адал, ал балаларының сенуші болуы қажет. Жұрт оларға мінез құлықтары жаман, ешкінге мойын сұнбайды, ден айып тақпауы тиіс. Себебі қауым басқарушысына, Құдайдың жұмысына жетекшілік ету сеніп тапсырылады. Сондықтан ол мінсіз болып, менімен ашушаң, арақ шарапқа салынған ұрыншақ пайда күнен болмау керек. Керісінше ол қонақжай, ізгілік, атаулыны сүйетін, байсалды, әділ, пәк, таза, әрі ұстамды болуға міндетті. Сондай-ақ ол басқаларды дұрыс ілімге үйретіп, соған еруге жігерлендіріп, ізгі хабардың қарсыластарын теріске шығара алу үшін ілімімізге сәйкес шынайы хабарды берік ұстануға тиіс. Аумин. Осы жерде апостол Паул айтыватқаны, бұл жерде егер контексті қарайтын болсақ, яғни ер адамдар осы қауымда жетекші болу үшін қандай болу керек, сол туралы айтып тұр. Сонымен қатар әр ер адам, Исаға сенген әр ер адам осындай мінездерге лайық болу керек. Осы бүгінгі айтылғандай. Осы мінездемелердің тізімі, яғни сенуші, Исаға сенуші ер адам, ол Исаға құсау керек. Және осы үзіндіде Паул үш түрлі бағытты көрсетіп отыр. Ең бірінші, ер адам осы отбасыда толық жетілгендік болу керек, яғни ол жетілген дәрежеге жету керек. Сонымен қатар оның мінезінде. Және үшінші, ол келі кітапты оқып жетілу керек. Осы үш бағытты қарастырып шығайық. Ең бірінші, Паул не туралы айтып отыр? Яғни ер адамның мінезі оның жанұясында, отбасында, балаларында ол жетілгендігі көріну керек. Неге Паул осы жетілгендік туралы, неге отбасыдан басталып отыр? Неге адамның мінезінің қалыптасуын отбасыдан басталып отыр? Неге осыдан басталып отыр? Себебі ер адамдар жұрттың көзінше көзбаяушылық көрсетуі мүмкін, өте жақсы, керемет адамдар болып. Және де бұны олар жақсы көрсете алады. Бірақ біз отбасымызда, әйелімізде және балаларымыз біз қандай екенімізді айтып бере алады. Барлық адамдардың пікіріне қарағанда, осы менің отбасымда әйелім, балаларым мен қандай екенін айтып бере алады. Нағыз ер адамға, осы ер адамға мінездеме бере алады. Яғни ол адамның маскасын шешіп, ол шаршап тұрған кезде қандай адам екенін көрсетіп бере алады. Сондықтан Паул ең бірінші адамның рухани келбеті, оның жетілгендігі, оның пәктігі, оның отбасында тексеріледі. Оның әйеліне айтады, балаларыне айтады. Міне, осы екі айтыватқан қағида. Егер сен өзіңнің керемет сондай қасиеттеріңді, егер сен осы отбасыңда көрсет алмасаң, онда сен қандай бизнеста бір керемет жақсы жетістікке жетсең де, отбасыңда жақсы жетістікке жетсең де, қауымда бір жақсы жетістікке жетсең де,
Мүмкін сен қауымда өте көп қызмет атқаратын шығарсың, Африкада қызмет атқаратын шығарсың. Бірақ сенің отбасыңда сен өзіңді көрсет алмасаң, онда бәрілігі бекер. Міне, осы жаңа айтып өткендей, ең бірінші ол ер адам әділ болу керек, және де бір өзінің бір ғана әйелі болу керек. Бұл титке арналған хат болатын, бұл крит аралында орналасқан болатын, және де тит сонда болды. Енді ол жерде адамдар өздерінің құдайларына табынды, пұтқа табынушылық болды. Яғни ол жерде мен өткен аптада айтып өттім, ол жерде құдайлары бір-бірімен жыныстық қарым-қатынаста болды. Және де олар сол құдайлар жерден жаңағы әйелдерді алды, жыныстық қарым-қатынас болды, өте азғындық сондай жағдайлар орын алды. Және сенушілерден бір еркектің бір әйелі болу керек дегенді сол криттің адамдары естіген уақытта оларға бұл түсініксіз болды. Біздің құдайларымыз бір-бірімен жыныстық қарым-қатынаста, біздің көршілеріміз жыныстық қарым-қатынаста. Ол жерде жаңағы адалдық, бір әйел бір еркек деген түсінік мүлдем болған жоқ. Бірақ Паул соларға айтып тұр. Сондықтан Паул айтып тұр. Бұл жерде осы жыныстық азғындық орын алмау керек деп тұр. Яғни бұл жерде ер адам мен әйел адамның арасындағы бір рет болатын қарым-қатынас туралы айтып тұр. Егер біз бүгінгі кезде өз мәдениетімізді айтатын болсақ, біз әрине ауызша айтамыз, деп айтамыз, келісеміз. Бірақ бүгінгі кезде неше түрлі кинофильмдерді көрсеңіздер, адамдар бір-бірімен жаңағы қалжыңдасқан уақытта да, олар неше түрлі жаңағы күлкілі анекдоттар айтады, мысалы, осының барлығы сол жыныстық азғындықтың әсерінен болып тұр. Және де адамның түсінігі бойынша, осы бүгінгі кезде ер адамның бірнеше әйелі болу керек деген сондай түсінік бар. Бірақ бұл Құдайдың айтуы бойынша, бұл сынған құдық туралы айтып тұр. Яғни жарылған құдық туралы айтып тұр. Неғұрлым осындай құдықтан су ішсең, яғни сен өте көп жаңағы әйелдерді немесе ер адамдарды ауыстырсаң, онда сенің жүрегің саған бұл көп жаралып келеді, және ол адамдарға да бұл жаралып келеді. Өйткені Құдайдың жоспары ең басында бір ер адамның бір әйелі болу керек. Бұл мәңгілікке. Міне осы туралы әңгіме айтып отырмыз біз. Әрине, біз барлығымыз күнәсіз деп айталмаймыз. Біз өткен өміріміз туралы емес әңгіме. Бүгінгі кездегі Құдай бізге жаңа жүрек берген туралы айтып отырмыз. Бүгінгі қазіргі уақыт туралы айтып отырмыз. Осы қазіргі уақытта сен қаншалықты өз әйеліңе адалдығыңды сақтайсың. Сен қаншалықты әйеліңе адалсың. Бұл өте маңызды бүгінгі күнде. Сенің әйелімен қарым-қатынасың қандай? Жетілген ер адам бұл әйелімен қарым-қатынасын жақсартады. Бұл сенім болады, бірлік болады, және де әрқашан ол әйеліне өзінің көңілін бөледі. Ер адам осы әйеліне осы физикалық тұрғыдан эмоционалды, және де ой тұрғыдан өзінің көңілін білдіреді. Нағыз жетілген ер адам басқа әйелдермен қалжыңдаспайды, басқа әйелдермен жаңағы оларға өзінің көңілін көрсетпейді. Нағыз жетілген ер адам өзінің болмысына тиянақты болады, берік ұстайды, өзінің болмысын контрольда ұстайды, бақылайды. Ол порнографияға қатысты сұрақтардың барлығына да, осыған қатысты мәселелердің барлығын ол шешеді. Міне осыдан айтуға болады, ол нағыз жетілген адам екен, нағыз өзінің әйеліне адал екен. Бұл жерде тек қана әйел адам туралы айтып отқан жоқ, сонымен қатар ол өзінің балаларына да адал болу керек. Балаларына адал болу керек, ол балалары әрқашан жаңа жазылып өткендей, балалары сенуші болуға жетті. Бірақ ата-аналар балаларын сенуші қолмен жасай алмайды, сенуші қылып.
олар көмектесе алады балаға сенімге, осы Исаға сенімге келуге. Бірақ соңында бұл ер адамды да, ересек адамды құтқару да, баланы да құтқару, бұл Құдайдың қолында. Құдай ғана құтқаралады, Құдай ғана құтқару жібереді. Бұл жерде осы балаларға ата-аналардың адалдығы туралы айтып жатыр. Яғни бұл әр ата-ананың міндеті Құдайдың алдында, қоғамның алдында балаларға дұрыс тәрбие беру. Осы жерде жазылғандай, олар жұрт оларға мінез құлықтары жаман, ешкімге мойын сұнбайды деп айып тақпауы тиіс біздің балаларымызға. Әрине бұл қиын. Бұл әрине қиын. Бұл үшін бұған уақыт керек, балаға көңіл бөлу керек. Балаларға тәрбие беру керек, әрине дұға ету керек. Бұл оңай шару емес. Осының барлығын жасайсың, және де бәрі осындай орындалып кетеді деген дүние емес бұл. Жоқ. Бірақ егер сен осылай жасамаса, онда сенің балаларың нақты айталамын, бұлар саған мойын сұнбайды ешқашан. Егер сен тәрбие бермесең, онда жағдай қиын болады. Әкелер, егер сіздердің балаларыңыз кішкентай болатын болса, осы кезден бастап балаларыңыз үшін дұға етіңіздер. 10 жылдан кейін сіздің балаларыңыз ересек болған уақытта, ертеңіз бүлік шығарып жатса, немесе сізге құлақ салмаса, мойындамаса, Құдайға қарсы болса, бағушы, мен не істейін, менің осы ересек балам қарсы болып жатыр, мойын сұнбай жатыр деп жаңа маған келсеңіздер, мен сіздерге бірақ нәрсе айтам. Сізге мен қазір айтып отырым, сіз өзіңіздің уақытыңызды, жаңағы өміріңізді осы балаларға арнауыңыз керек. Егер сен қазір кезден баста балаңа тәрбие бермесең, қазір осы уақытты бөлмесең, онда 10 жылдан кейін кеш болады. Ер адамдар, әкелер, бауырлар, кішкентай балаларыңыз бар ғой, соған көңіл бөліңіздер, сөйлесіңіздер, дұға етіңіздер, олардың өмірімен қызығыңыздар, олармен кітап оқыңыздар. Басқа балаларға тәрбие беру жол жоқ. Оларға жаман мен жақсыны үйрету үшін сіз көңіл бөліңіз керек, олармен сөйлесу қажет. Әрине, Құдайдың сөзімен олардың қалыптастыруға үлесіңізді қосыңыз. Әрине, сіздер айтуыңыз мүмкін, менің балаларым ересек дәл қазіргі уақытта, мен не істей алам деп. Әрине, сіздің мүмкіндігіңіз бар. Әрине. Мүмкін сіз жас кезінде мүмкін махаббатыңызды бере алмаған шығарсыз. Қазір беріңіз. Қазір уақыт бар. Сіз Құдайдың алдында тәубе етіңіз. Қазір уақыт бөліңіз. Мен керемет әкемін деп айта алмаймын. Бірақ біз әрқашан Құдайға келіп, тәубе етіп, мен дұрыс жасамадым деп Құдайдың алдында мойын сұнып, уақыт өткізбедім деп мойындап, енді маған уақыт бер деп Құдайға жалбарынсаңыздар, тағы маған мүмкіншілік бер деп Құдайға айтсаңыздар, әрине, Құдай ол мүмкіншілікті береді. Оған уақыт беріңіздер, балаларға уақыт беріңіздер. Және де осы балалардың сеніміне кіруге әрекет етіңіздер. Бұлай айтуға болмайды. Бағушы, мынау менің балам бүлікші, мені мойын сұнбайды, осыған бір нәрсе жасау керек деп айта алмайсыз сіз. Көмек. Мен ештеңке сіздің балаңызға ештеңке жасай алмаймын. Бұл сіздің жауапкершілігіңіз. Ол балаға тәрбие беру Құдайдың сөзімен, ол сіздің мойныңыз, ой, ол сіздің мойныңызда. Бұл өте қиын, бірақ бұл мүмкін. Ер адам өзінің жетілгені туралы, ер адам өзінің жетілгені туралы осы жанұяда көрсетеді. Бұл негіздеме. Екіншіден, осы ер адамның жетілгені оның мінезінен көрінеді. 7-8 аятта айтылған бұл туралы. Ол жерде сен бір сондай жаңағы спорттық жағынан, немесе жаңағы әдеби жағынан мықты бол деп айтып тұрған жоқ бұл жерде. Бұл жерде ер адамның мінезі туралы айтып тұр. 7 аятта 7 жаңағы жаман қасиеттер айтылып тұр. Осы ер адамның бойында болмау туралы қасиеттер айтылып тұр. Ал 8 аятта 6 жақсы қасиеттер туралы айтып тұр. Бұл ер адамның өмірінде, сенуші ер адамның өмірінде болатын қасиеттері туралы айтылып тұр. Осы жаман қасиеттер айтылған уақытта Паул мысал келтіріп тұр, осы Критте тұратын адамдарды мысал қалып тұр. Ол не айтып тұр? Бұл адамдар дейді, менмен, ашушаң, арақ шарапқа салынған,
ұрыншақ, пайда күнем деген сияқты қасиеттерді айтып тұр. Міне осы Криттегі ер адамдардың қасиеттері. Бұндай болма деп айтып тұр саған. Бұндай болсаң да енді бұған сен бой салма, бұдан қаш деп тұр саған. Ал бұл жерде 8-ші аятта қандай сен болуың керек? Яғни бұл Исаның қасиеттері туралы. Қонақ жай, ізгілік, атаулыны сүйетін, байсалды, әділ, пәк, таза, әрі ұстамды бол деп тұр. Міне әр қайсысына осы тоқтала кетейік, жаңа айтып өткен. Ең бірінші, бұл жерде айтып тұр, мен деп тұр. Ашушаң. Яғни сен басқа адамның осы айтып отқанын есте алмасаң, немесе естігін кемесе. Сенің өзіңнің ғана ойың бар, тек қана соны сен дұрыс деп ойлайсын. Сен басқа адам сөйлесі отқан адамның ойын тыңдағын келмейді. Саған өте қиын. Сен бұлайша айтқан кезде өзіңнің қателігіңді мойындай алмайсын. Егер сен өзіңнің қателігің үшін кешірім сұрай алмасаң, онда сен әрине менсің. Және сенуші адам бұндай болмау керек. Ашушаң. Яғни мен ашушаң бұлар бірге келеді. Яғни бұл жерде мен ашушаң бір-біріне өте жаңағы бір-біріне ұқсас келеді. Жақыптың хаты, бірінші тарау, 20-ші аят. Ашу ызаның жетегіндегі адам Құдайға ұнайтын әділ істерді жасай алмайды деп айтылған. Үшінші, бұл жерде арақ шарапқа салынған. Әрине, бұл өте маңызды. Яғни, кел кітапта осы арақ шарапты ішу туралы айтылған. Оң жағын айтылып отыр. Бірақ сонымен қатар арақ шарапқа салынып кету маскүнемдікке. Көне өсиетте, жаңа өсиетте де бұл жерде күнәт деп айтылып тұр. Күнәға күна туралып айтып тұр. Яғни адам өзі балансты табу керек. Мысалы, менің өмірімде достарым да мысалы кездеседі. Осы бір бокал жаңағы шарап ішетіндерде кездеседі. Бірақ мен мүлдем арақ шарапты аузыма алмаймын. Себебі мен 20 жасымда тәубе еттім. Және де мен сол 20 жасыма дейін осы шарап ішуге менде сондай құмарлық болған жағдай орын алды. Менен осы ғайылар тоқтатып сұраған уақытта, менен сұраған уақытта таңғалады. Мен біраз уақыт бойы мүлдем арақ шарап мен аузыма алмаймын. Егер сіз, мысалы, арақ шарап ішіп, сізге ол әсер етпесе, мен білмеймін. Бірақ біздің осы мәдениетімізде көбілері осы шарапты ішкен уақытта оған маскүнемдікке алып келетін жағдайлар өте көп кездеседі. Әрине, бұның барлығы күнә. Бірақ сіздің өміріңізде, егер сіз баланс табалсаңыз, мен білмеймін, енді өздеріңіз білесіздер. Әрине, бұл жерде айтылып тұрған, бұл жаңағы ұрыншақ деген айтылып тұр. Ұрыншақ, яғни бұл жерде тікелей қолмен осы біреуді ұрады деген мағынада айтылып тұрған жоқ. Бұл тек қана қолмен емес, ол басқа адамдармен мысалы әрқашан осы сөзге таласып, адамдармен ылғи да осындай ұрысқысы кеп тұрады. Сен үш адам ондай болмау керек. Және де пайда күнем туралы айтып тұр. Пайда күнем, яғни қызғаныш туралы айтып тұр. Криттің адамдары, олар осы жалдамалы адамдар болған. Оларға мысалы адамдарды жалдап, сол Криттегі адамдарды жалдап, олар адам өлтіруге дейін баратын. Егер сіз бізге төлесеңіз, кімді өлтіру керек, біз сол адамды өлтіреміз деп айтатын. Міне, сондықтан осы 1-ші Тимотей 6-ші тарау 10-ші аятта былай айтылған. Ақша құмарлық әртүрлі жамандықтың түп тамыры. Кейбіреулер осыған бола сенімдерінен адасып, өздерінің көптеген қайғы қасірет пен өкінішке душар етті деп жазылған. Яғни бұл үлкен бұл жаңағы жамандықтың түп тамыры ақша құмарлық. Және де сен үші бұл қызғаныш болмау керек, пайда күнемді іздемеу керек, көздемеу керек. Яғни өзі осындай жағдайларға жол бермеу керек. Міне осы әрекеттерді сенуші адам осыған
бармау керек. Ал қандай ер адам болу керек? Ер адам ол бірінші қонақжай болу керек. Қонақжай деген не ол? Яғни ол осы әрқашан есігі ашық болу керек. Осы кез келген адам қабылдауға. Құдайға шүкір біздің Қазақстанда адамдар өте қонақжай. Яғни бұл өте жақсы қасиеттердің бірі. Әрине, бұны ары қарай дамыту керек. Яғни сенушілерді, яғни сенушілерге мысалы қолдау көрсетіп, басқа адамдарға да қонақ жайлық көрсете білуіміз керек. Мысалы, бізге өте көп қонақтар көп келеді. Мысалы, жаңа бүгін Алексей де бұл туралы айтып кетті. Және бұл тек қана қарым-қатынас, тек қана амандасу емес, бұл жаңадан келген адамдармен танысып, сөйлесіп, мүмкін ол адамға бір мұқтаждық, бұл кісінің мұқтаждығы бар шығар. Мүмкін ол кісіге дұға ете алатын шығарсыз, мүмкін сіз оған көмек бере аласыз, мүмкін ол кісінің мүмкін наны да жоқ шығар, мүмкін тұратын жері жоқ шығар. Сіз өзіңіздің осы жаңағы адамдармен таныса отырып, өзіңіздің жаңағы қонақ шақыру арқылы осы үлкен қадамдар жасай аласыздар. Ең бірінші ер адамдар бұл сіздерге арналған тақырып болып тұр. Сондықтан бұл сіздерге айтылған дүниелер. Ер адамдарға айтылған. Келесі бұл ізгілік атаулыны сүйетін. Яғни Филиппиктерде айтылған бұл туралы. Филиппиктерге арналған хат 4-ші тарау 8-ші аят. 8-ші аят. Сонымен бауырластарым, күллі да шынайы қастерлі, әділ же таза, ұнамды да тартымды нәрселер, яғни қандай да адамгершілік және мақтауға тұрарлық қасиет болмасын, деп айтылып тұр. Яғни бұл жерде тағы да сонымен қатар Павел осы тазалық туралы айтып тұр. Тазалық туралы айтылып тұр. Бұл жаңа айтып өткендей, пәк таза деп Павел қайта-қайта осы айтылып тұр осы. Пәк таза, бұл әйелдер үшін де, ер адамдар үшін де, бұл жастар үшін де, кәрілер үшін де, пәк таза әрі ұстамды, пәк таза деп тұр. Бұл жерде әрине біз жаңағы ең бірінші бұл тек қана осы жыныстық жағдайда ғана емес. Бұл жерде грек тілінен аударғанда бұл адамның ақылы туралы, өзінің осы кішіпейілділігі туралы. Сонымен қатар өзінің болмысын ұстау туралы да айтып тұр. Яғни біз әрқашан осындай пәк таза әр ұстамды болуымыз керек. Бұл әділдік туралы айтып отырмыз. Әділ өте қасиеттерінің бірі, жақсы қасиеттерінің бірі. Әрқашан әділ болу керек басқа адамдарға, және басқа адамдарға әділ түрде қарау керек. Келесі бұл байсалдылық туралы. Яғни сен күннен күнге дейін Исаға ұқсайсың. Яғни осы туралы Паул Тимотейге арналған хатта айтылып отыр. Сен әрқашан, сен бір рет дұға етіп, сен байсалды болып кетпейсің. Бұл әрқашан сен жаттығуың керек, сен жақсы қасиеттер жасауға жаттығуың керек. Осы жерде спортсмендер бар ма бізде? Біз түсінуіміз керек. Спортсмен алдын ала, мысалы, өзіне бір мақсат қояды. Мысалы, мен осы жаңа жылда, жаңа жылда, мысалы, мен көп салмақ қосқан байқап қойдым. Сөйтіп, мен өзіме бір программа, ұялы телефонда программаны көрдім. Яғни, оны тек қана осы телефонға салып қана қоймайсың, сен 30 күннің ішінде арықтай алмайсың. Сен салмақ тастай алмайсың 30 күннің ішінде. Ол жерде, сен бұл жерде әрекет етуің керек. Яғни, сен бір қандайда мақсатқа жету үшін күннен күнге дейін сен күш салуың керек. Яғни, күннен күнге дейін сен күш салуың керек. Және келесі ең соңғысы ұстамды бол деп отыр. Ұстамдық. Паул айтып тұр қорындықтарға. Яғни әр қашан сен ұстамды болуға тырыс. Яғни сен, мысалы, спортпен шұғылданатын адамдар біледі, мысалы, мына тамақты жеуге болмайды, мына тамақты жеу керек. Яғни сен қазір ұйықтай алмайсың, сен қазір жаттығуың керек. Мысалы, кез келген спортсмен өзін-өзі жаттықтырады. Яғни өзін-өзі тәрбиелейді, өзінің болмысын тәрбиелейді. Сол сияқты рухани жағынан да Паул да айтып отыр. Яғни сен әр қашан жақсы қасиеттерге істеуге ұмтылуың керек. Ал жаман қасиеттерден аулақ болуың керек. Ал осы жаңа айтып отқан қасиеттерді, жақсы қасиеттерді күннен кейін жаттығуың керек. Құдайға қарауың керек. Мысалы, балалар әкесіне қараған уақытта олар әрқашан әкесіне ұқсас болғысы келеді. Осы әкесінің мінез құлқын бойына сіңіріп алады. Ол тіпті жаман болса да оны бойына сіңіреді балалар.
сол сияқты ер адамдар да осы ер адамдар осы Құдайға қараған уақытта егер біз Құдай менен қарым-қатынаста болсақ, дұға етсек, мадақтасақ, сөйлессек, онда біз Құдайға қарап, біз оның мінез құлқын бойымызға сіңіреміз, себебі ол біздің әкеміз. Яғни осы Құдай әкенің біз мінезін, бейнесін бойымызға сіңіреміз. Яғни Ефестіктерде жазылған, біз Құдайдың бейнесімен жаратылғандықтан біз оның балаларымыз, біз оның балаларымыз, ұлдарымыз. Сондықтан біз ұқсауымыз керек, соған жаңағы Құдайға қарап үйренуіміз керек. Әрине, бұл үшін бізге тәрбие керек, бірақ бұл бір күнде бітетін шаруа емес. Бұл программамен бір күн ғана жасап, сен керемет болып салмақ тастамайсың. Сен 30 күнің де мүмкін көмектеспеуі мүмкін. Сен саған уақыт керек, және оған уақыт керек, сенің мінез құлқың өзгереді. Яғни уақыт керек, сен өзіңді жаттықтыруың керек соған. Мүмкін бір ай керек, мүмкін 10 жыл керек, 1 жыл керек. Яғни сенің осы бойыңдағы мінез құлқың өзгеру керек. Яғни сен осы жаңағы айтып өткенде Исаға ұқсап, Зевске мүлдем ұқсамауың керек. Бұл екінші, осы ер адамның екінші қасиетінің бірі. Үшіншісі, біз айтып отқан, бұл адамның жетілгендігі, бұл адамның сөзі. Яғни ер адам осы Құдайдың осы сөзіне берік ұстау керек. Яғни ол ізгі хабардың қарсыластарын теріске шығарып алу үшін ілімімізге сәйкес шынайы хабарды берік ұстану тиіс. Яғни ең бірінші сенің мінезің өзгеру үшін сен сөзді мұқият ұстауың керек. Яғни шындықты, шынайы хабарды берік ұстануың керек. Сен жаттығуың керек, шынайы хабарды берік ұстануың керек. Құдай осы Зевске қарағанда біздің Құдай шынайы. Ол ешкімді алдамайды. Ол ешкімге жаманшылық жасамайды. Ол сол сөзіне берік келеді. Яғни ер адамдар Құдайдың артынан кетіп баратқан уақытта ілескенде әрқашан әділ болу керек, сөзіне берік болу керек, және де осы сөзде тұру керек. Паул осы сөзді бұл жерде айтып отқаны осы ізгі хабар деп те айтып тұр. Ер адам өзінің осы қасиеттерін Құдайдың сөзі арқылы дамытады. Үш жағынан қарастыруға болады. Ең бірінші сенің осы ішкі жан дүниең қалыптасу керек осы сөз арқылы. Яғни ер адамға айтып тұр, сен осы сөзді мұқият ұстауың керек, осы сөзде тұруың керек, осы сөзде нық тұруың керек. Екінші, сен осы басқа адамдарды, басқаларды дұрыс ілімге үйрете білуің керек, әйеліңді үйрете білуің керек. Жаңағы, егер сен өзің білмейтін болсаң, сен алдымен өзің біліп алуың керек, одан кейін барып қана сен оны үйрете аласың. Яғни сол осы Құдайдың сөзі саған күш береді, сенің ішкі жан дүниеңді өзгертеді. Саған күш береді, және де сен басқаларды дұрыс ілімге үйрете аласың. Соған жаңағы басқаларды еруге жігерлендіре аласың. Және де қарсыластарың теріске шығарып алу үшін ілімімізге сәйкес шынайы хабарды берік ұстану тиіссің деп жазылған. Яғни сені саған бұл күш береді. Яғни біз барлық адамды сүйуіміз керек қой. Жоқ, бұл туралы айтып тұрған жоқ Паул. Әрқашан біздің осы қауымызға неше түрлі адамдар келетін адамдар бар. Олардың өкінішке орай кейбір кезде осы қауымды бұзғысы келетін адамдар да болады. Яғни Паул айтып отыр, бұл жерде егер қарсы келетіндерге осы әрқашан қарсыластарыңды дейді, жаңағы теріске осы шығарғысы келетін қарсыластарыңды дейді, не істеу керек дейді, тоқтатып отыру керек дейді, оларда тойтарыс беріп отыр деп отыр. Сен оларға қалай тойтарыс бересің, егер сен өзің білмесең Құдайдың сөзін? Сен әрқашан Құдайдың сөзін білуің керек. Ер адам Құдайдың сөзін білуің керек өзіңді қалыптастыру үшін, басқаларға жігер беру үшін, дұрыс ілімге үйрету үшін. Сен сөзге мықты беріп тұруың керек. Келесі, біз аптада тағы да осы Тит туралы айтамыз. Осы Титке, осы қателімдерді тарататын адамдар туралы біз келесі аптада айтамыз. Яғни сонымен бізге осы сөз не беріп тұр? Егер сіз осы сенбеуші болсаңыз, осы жерге келгеніңізге біз қуаныштымыз. Құдай сізді сүйеді.
Мен сізге айтарым, Иса сізді қатты сүйеді, сіз үшін өліп ол тірілді. Ол сізді, сіздің осы жүрегіңізді қайтадан сауықтыралады. Сіздің осы Құдайменен болған қарым-қатынасты дұрыстай алады. Сіздің жан дүниеңізге тыныштық бере алады, толтыра алады. Өзіңіздің күнәңізді мойындаңыз, күнәңізді үшін тәубе етіңіз, Исаны қабылдаңыз. Және өміріңізді Исаға арнаңыз. Осы уақытқа сіз Құдайдың осы бүкіл батасын өзіңіздің бойыңызға алыңыз. Яғни менің айтарым бүгінгі күнде өткен аптада осыған назар аударыңыздар деп мен айтқан болатын. Сіздің жүрегіңіз қай жерде? Сіздің жүрегіңіз неге бағытталған болатын? Сіздің жүрегіңіз Құдайға бағышталып тұр ма? Әлде де осы сіздің жүрегіңіз осы сынған, осы құдықтарға бағытталды ма жүрегіңіз? Неге бағытталды жүрегіңіз? Соған назар аударыңыз деп айтқан болатын. Және де сізді осы құдықтар сізді қанағаттандырмайды. Сіздің жүрегіңізді осы келесі аптада неге бағыттағыңыз келеді? Егер сіз қаншалықты бағыттасаңыз, соған келесі аптада, келесі айда сіз соның нәтижесін көресіз. Сіз Исамен кездескен уақытта сіздің жүрегіңіз неге бақталғанын айтуға болады. Егер жаңағы сынған құдықтарға ма, Құдайдың сөзіне ма, Құдайдың махаббатына ма, неге бақталып тұр сіздің жүрегіңіз? Сіздің жүрегіңізді қанағаттандыра алмайды осы сынған құдықтар. Осы шешімді қабылдаңыз, ер адамдар. Жүрегіңізді Исаға бұрыңыздар. Ол әрқашан сізбен бірге болып, сізге жаңа жүрек береді. Сізге жарақ жүрек береді. Және де ол өзінің өмірін арнады. Ол сіздің бүкіл өміріңізді өзгертеді. Жанұяңызда, жұмысыңызда, денсаулығыңызда, бизнесіңізде. Сіздің өміріңізді жаңа өмірге бағыттайды. Әдемде. Әйел адамдар. Әйелдер, сіздер де бекер келген жоқсыздар бүгін. Тұрмысқа шыққан қарындастарым, осы ер адамдар үшін дұға етіңіздер. Ол үйге барып алып, бағушы осылай айтты деп, миын қатырмаңыздар үйге барып алып. Бұл ешқандай көмек бермейді. Тек қана дұғада отырыңыз, дұға етіңіз. Осындай болсын жолдасыңыз. Солай дұға ету керек. Осындай ер адам болу керек осы титте жазылғандай. Бірақ тек қана жігерлендіру арқылы, оған қарсы шығу емес, тек қана жігерлендіру арқылы оған сіз көмек бере аласыз. Тұрмысқа шықпаған қарындастар, міне осындай сізге ер адам керек. Басқаға келіспеңіздер. Әрине, керемет сондай жақсы пәк таза адам мүлдем табылады деп айта алмаймын. Бірақ сіз осындай жаңа осы аяттармен жүретін ер адам табыңыз. Осы аяттармен жүретін адамдар табыңыз. Егер ол жап-жас, сымбатты және әдемі жігіт болып, ол басқа жаққа кетіп баратса, сіз онымен бірге жүре алмаңыз, жүруге болмайды сізге. Осы титте жазылған осы қасиеттерменен жүретін адамдарды да іздеңіз. Осындай мақсаты бар адамды іздеңіз. Осындай қасиеттерге ие болғысы келетін адамдарға жолығыңыз. Енді дұға етейік.